Ел үлесі Пәтерге. Қазақстан мұсылмандары діни басқармасы бастамасымен жүзеге асырылған жоба аясында Ақжай қаласында мешіт қызметкерлеріне қос бірдей баспананың кілті табыс етілді. Айтулы шараға облыстың бас имамы, мешіт жамағаты, ақсақалдар мен ақжаулықты әжелері қатысты. Батыс Қазақстан облысының өкіл имамы сөз алып, ел бойынша бастау алған шараны бөлі жамағаты ұйымшылдықпен қолдап, баспананы салуға атсалысқандар үшін алғысын білдірді. Айта кету керек, осыған дейін де мешіт қызметкерлері үшін екі бірдей қызметтік үй салынып, пайдалануға берілді. Оның саны енді төртеуге жетіп отыр. Қызметтік шаруашылықта істеп отқаныма бір жылдай болды. Аллаға шүкір, еліміз тыныш, жұртымыз аман болсын. Осы мешіт жамағаты біздің осы Ақжай бөрлі районының қызметтік пәтер ұсынып отыр. Халыққа, елге, жамағатқа айтар рахметім, алғысым шексіз осындай қызметтік пәтер беріп отқандарына. Осы күні салттық қызмет көрсететін шағын орталықта ашылды. Өмір бар жерде өлімнің де бар екен ақиқат. Қайтқан жанда арулап, ақтық сапарға шығарып салу әр мұсылманның міндеті. Салт жоралардың шариғат шеңберінде орындалу үшін осындай қызметтердің қажеттігі туындап отыр. Қазақстан мұсылмандар діни басқармасының мына салттық қызметке байланысты, ритуальный услугаға байланысты қамқор шарапат деген бір жүйе құрған еді. Осындай адамды мешіт ауласынан кебіндейтін, арулайтын, пәктейтін, жуындыратын, жаназасын оқитын осы біздің Ақжай қаласындағы, яғни Батыс Қазақстан облысындағы ең алғашқы ритуальный услуга деп айтсақ болады. Басқа қазір қалған 12 ауданда да ашыла қойған жоқ. Бізде Аллаға шүкір, міне бүгінгі күні халықтың игілігіне, қызметіне бүгін табысталып беріліп жатыр. Сонымен қатар осы қасиетті жұма күнінде имамдарымызға, осы мешіт қызметкерлеріне, Алла үйінің қызметкерлеріне екі пәтер беріліп жатыр. Мешіт асханасында рухани кеш ұйымдастырылып, уағыз насихат айтылды. Мешіттің жұмысына, нысандардың салынуына себепші болып жүрген азаматтарға қажылыққа және де шипажайға жолдамалар берілген болатын. Өтепберген Қарасай, Марат Жұмағалиев, Ақжайық, ақпарат.